керек, тірліктің бәрі тоқтап тұр. Әмияның бос болса бүкіл әлем болады сұр. Девальвация, доллардың құны қымбаттады. Қайрат Келімбетов берген уәдесінде тұра алмады. Күтіп тұрма тағы бір дағдарыс, амал нешік, көндікпей қайда барамыз. Доғарайын, миларыңды ашытуды, айтып елімдегі экономикалық жағдайды. Оданда айтып берейін бір оқиғаны, түскі екі, ал мен әлі ұйықтап жатқанмын. Телефон шырылдап, ар жағында дауыс. Маған керек қазақ рэпінің ханы Шыңғыс. Сөйлестік, келісіп, содан соң кездестік. Әнші екі бірақ атақты емес өлімтік. Мен секілді жұлдыздан оған керек скандал. Тірліктері өте лас болса да еңбегім адал. Сұлулық емес әлемді ақша құтқарады. Мен басқан қара жер әрдайым өртеніп жатады. Енді де жазамын тапсырыспен. Мақсатым айқын, себебі ақшасын төлеп берген. Мақсатым айқын, енді мақсатым айқын. Мақсатым айқын, енді мақсатым айқын. Неге себебі төлеп берген. Неге ақшасын төлеп берген. Украинада болып қойды төңкеріс, ал Янукович қашып кетті Ростовқа. Соғыса бастады Украин менен орыс. Кешкі 6 ал Сұңқар әлі ұйықтауда. Телефон шырылдады, қоңырау соққан шәке. Кел деп студияға шақырды бір тірлікке. Бір әнші сымақ мұқтаж екен скандалға. Сұңқар ұятсыз скандал жасайды ақшаға. Несіне ұялан қазір нарық заманы. Барлық амалды қолданнан толтыруға қалтаны. Тапсырысты орындады, ән шықты ғаламторға. Кешегі әнші сымақ бүгін айналды жұлдызға. Жұлдыздардың есімін менің аузымнан естісең, демек ол ақша төлеп маған тапсырыс берген. Әнші болсаң, бірақ атақты болмасаң, ақша төле, жұлдыз боласың боқтасам. Сұлулық емес әлемді ақша құтқарады. Мен басқан қара жер әрдайым өртеніп жатады. Енді де жазамын тапсырыспен. Мақсатым айқын, себебі ақшасын төлеп берген. Мақсатым айқын, енді мақсатым айқын. Мақсатым айқын, енді мақсатым айқын. Неге себебі төлеп берген. Неге ақшасын төлеп берген. Ей, сен әншісің бе? Бірақ та сен ешкім танымайды ма? Қолтаңбаңды сұрамайды ма? Концерттерге мүлдем шақырмайды ма? Журналистер сұхбат сұрамайды ма? Онда бізге кел, ақшаңды төле, біз сені боқтап жұлдыз қыламыз. Сұлулық емес әлемді ақша құтқарады. Мен басқан қара жер әрдайым өртеніп жатады. Енді де жазамын тапсырыспен. Мақсатым айқын, себебі ақшасын төлеп берген. Мақсатым айқын, енді мақсатым айқын. Мақсатым айқын, енді мақсатым айқын. Неге себебі төлеп берген. Неге ақшасын төлеп берген. Сіздермен болған Шыңғыс және Сұңқар Сармат, Аху Игигай.